Тарих Агай. Түзел. Тек тұр. Оңға бұру. Солға бұру. Құрмет достар, сіздерді әскерге алып кетейін деп жатқан жоқым. Бүгінгі біздің тақырымыз Қазақстан қарулы күштер туралы болады. Құрмет достар, біздің заманымызға дейін 1000 жылдықта Хуанхэнің ортағысынан Дунайға дейінгі ұлы дала төрінде дүние жүзінде озық әскери мектептердің бірі қалыптаса бастады. Сол кезеңде өмір сүрген Сағ-ғұн түрік тайпалары далалық әскери мектептің негізін қалаған екен. Шоқан Уәлиханов 19-шы ғасырда қазақтардың әскери ісін сипаттауға көп көңіл бөлді. Ол қазақтардағы қарудың түрлерін екіге бөліп көрсетеді екен. Біріншісі, мал күзеткенде және ішкі қақтығыстар кезінде қолданылатын қарулар. Олардың қатарына қамшы, құрық, сойыл жатады. Екінші топқа соғыс кезінде қолданылатын қарулар. Олар ертеректе қайық, қылыш, кейін саплар, селебе және жикауыз және үнемі қазақтар болатын пышақ. Одан әрі найза, садақ және жебелер, мылтық деп көрсетеді. Қазақ халқының өмірінде де әскери іске байланысты құқықтық әдет-ғұрыптар мен заңдар кең таралған. Тәуке ханның жеті жарғысына сәйкес көшпелі қазақ қоғамында еркін және құқық толық қоғам мүшесі ретінде ер адамның бәрінде қаруасып жүруі тиіс еді. Бұл заң туралы Левшин өз зерттеуінде былай деп көрсетеді. Бірде бір қазақ халқы жиналыста қару асынбай келмейтін, қару асынбай келген адамды дауыс беру құқығынан айырылған және жастар оған орын бермеуге болатын. Қару асынуға жараған әрбір адам жыл сайын өзінің дүние мүлкінің 20-дан 1 бөлігін ғана ханға және ел басшыларына алым ретінде төлейтін. Сонау Абылайхан кезінде біздің әскердің жауды жеңу үшін әртүрлі айла тәсілдер қолданғаны белгілі. Мысалы, көз алдау айласы айқас кезінде кейде қазақтар жау жағы әскер саны көп деп ойласын деп атқа адам бейнесін киіндірілген қоршақтарды қондырып қойған. Сол сияқты ай қораланады тактикасы жауын сырттан қоршап алып, сонан соң біртіндеп қыса түсу. Айтпақшы достар, сіздер білесіздер ме, Алаш заманында да біздің қазақтың әскері болған екен. Алаш әскерін құру идеясы 1917 жылғы бірінші жалпы қазақ съезінде көтерілген. Бірақ ондағы анархия болу қаупі бар. Сол себепті осы күнгі әскери орнына халық милициясы құрылсын деген сөздер сол күйінде қалды. Одан кейін екінші жалпы қазақ съезінде мемлекет халі тайға кешуде, тар жолға душар болып тұрғанда жан-жақты қоршаған қалың бәледен сақтану үшін халық әскерін жасау керектігі қайта жаңғырып, милиция құрудың мақсаты анықталды. Қазақ милициясын құру жоспары жасалып бекітілді. Алаш немесе Алашорда әскері бастапқыда халық милициясы, халық әскері, Алаш әскері, қазақ полкі сияқты әртүрлі атаулармен атала бастады. Қолданысқа милиция сөзінің астарында елдің тыныштығы мен қауіпсіздігін қорғайтын әскери ұғымы жатқаны анық еді. Бастапқы кезде қару-жарақ пен басқа қажеттіліктерге қаражатты жан-жақтан жинаған Алашорда әскерінің өмір сүру мерзімі ұзақ бола алмады. 1918 жылдың жазында Алаш әскерін құруда ерекше көзге түскен жетісулық отыншы Әлжанов болды. Ол Түркістан комитеті арқылы қазақ милициясына 500 мың сом ақша аудартылған. Қазіргі қарулы күштер туралы айтатын болсақ, 1992 жылы 7 мамырда Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан Республикасының қарулы күштерін құру туралы жарлығына сәйкес дербес әскеріміз құрылды. Алғашқы қорғаныс министріміз генерал-полковнигі өздеріңізге белгілі Нұрмағанбетов тағайындалды. Құрмет жолдастар, бүгіннен бастап сіздер тәуелсіз Қазақстан Республикасының территориясын күзететін боласыздар. Иә, құрметті достар, осыдан бастап, осы жылдардан бастап, Қазақстанның, тәуелсіз Қазақстанның қарулы күштеріне жас жеткіншектерді қабылдау рәсімі басталып кетті. Қазіргі таңда қорғаныс министрлігінің құрамында 3 құрылымдық әскер бар. Олар құрлық әскерлері, әуе қорғаныс және әскери теңіз күштері. Біздің әскерлер әлемдік армия ойындарында да тек алдыңғы қатарында өздерін көрсетіп, жеңістің тұғырына шығып жатыр. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарлама аяқталды. Еліміздің патриот азаматы бола білейік. Сау болыңыздар. Айтпақшы, бізге лайк қоюды және астына комментарий жазуды ұмытпаңыздар.